Сәлем, достар! Сіздермен бірге болған Багади арнасы. Біз бүгін Гренни ойнайтын боламыз. А, тоқта, айтпақшы, біз Греннидің модын көшіріп алған болатынбыз Майнкрафтқа. Сондықтан біз қазір Гренниді Майнкрафтта ойнап көретін боламыз, иә. Алдыңғы, менің алдыңғы арнамда кәдімгі Гренниді ойнадық қой, енді біз Майнкрафт Гренниді ойнап көретін боламыз, иә. Ал кеттік. Бізде осындай жер. Так, бізде Start the game, ойынды бастап көрейік. А, тоқта, тоқта, бізде осындай жер екен. Скриншот алайық, бізге жасауға керек болады. Так, оригинал game, ебать да. А, тоқта, мынаны сонда сол компания шығарған ба кәдімгідей? Девелопер, девелопердің несі ма, не сонда? Ну, білмеймін әйтеуір. А, айтпақшы, ойынның дауысын сәл азайтайын, өйткені менің дауысым естілмей қалады, иә. О, міне, басылды. Music мен өлең тұра берсін. Dark mode, похуй. Ано, тоқта, оригинал кәдімгідей не ғой деймін, жаңағы дровердің ойыны ғой деймін шынымен. Аңғарыңыздар, өйткені мына жерде бәрі как положено жақсы жасалған. Міне, бәрі. Бастайық. А, нормалда тұр ма бұл? А, ой, нормалға қояйық, нормалда тұра берсін. Ендеше ойынды бастайық. О, мынаны қараңыздар, кәдімгідей мынандай түсіндірілетін нелер бар екен. Так, нені бас жейік. О, мына қараңыздар, басталды. Ей, бірінші кім деген қайда? Таң деп шығып ғой. Ей, а, тоқта, мынау қандай? А, біздің бөлме ғой мынау. Иә, иә, мынау шкафтар бізде. Мына қараңыздар, кәдімгідей Греннидің музыкасы шығып отыр. Ё-моё, мен ойлағанмын какой-то нафиг бір біртүрлі бір карта деп. Ну, кәдімгідей дәу карта ғой. Мына қараңыздар, астына тығылуға болады до того, прикинь. Ал Гренни қайда? Майнкрафтта ойнаған ыңғайлы екен, өйткені жүгіре аласың тез, ыңғайлы. Блять, так, иә, мына Майнкрафтта ойнаған ыңғайлы екен, өйткені барлығы андай не, оңай. Мына қараңыздар, жер, жермен жүруге болады. Ол жаңағы склад мынау. Айтпақшы, неге дала мынандай болып тұр? Бірақ даласы біртүрлі екен, иә, өйткені мына қараңыздар, жаман десек те болады, иә, даланы дұрыс жасамапты. Так, ау, мен не істеп жібердім? Мына жақпен шығуға болады екен, прикинь. Так, тереземен секіруге болады, иә, иә, тереземен секіруге болады. Потом ана жақпен кетіп қалуға болады. Ал бізде Гренни қайда? О, Гренни! Да, блять, мұны Греннимен өлтіріп тастады. Қайтадан бастайық. Негізі оңай бұл, иә. Өзім тупить етіп отырмын, просто көріп отқанмын ғой. Оу, мына қараңыздар, бізге какой-то болторез берді. Ал бұнымен не істейміз біз қазір? Біреуін аштық, енді бізге мынаны, мынаны ашу керек. Ну, вроде Майнкрафтта ойнаған өте, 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 өте оңай екен, иә, өйткені мына қараңыздаршы, ну, спокойно өтіп кетемін ғой мен қазір осылай жүгіріп жүр. О, код, бізде кодты тауып алдым уже. И то Майнкрафтта бір зат қана емес, барлығын бірге ұстауға болады. Блять, иди нахуй, мынау келе жатыр. О, апашка шай беруге келе жатырмын. Точно апашка ма? Ну, какой-то спайдерменға ұқсайды түрі. Түрін қараңыздаршы, түрін қараңыздаршы мынаның түрін. Тілім бұрмаланып қалып жатыр өйстіп қайта қайта. Так, қашып өтейік. Так, мына жерде не бар? Ештеңе жоқ опять. Или бар ма? Ну, что за жер? А, шкаф емес пе алдында? Тупой ападан қашып өттік. Так, мына сандықта не бар? Меніңше барлық затты осылай қолыма жинап, не дей салмаймын ба тез? Асықпай жүргенше. О, міне қызыл, какой-то қызыл кілт. Мына жерде не бар? Ештеңе жоқ. Так. Мынау рахат екен ғой, ә? Мына жермен секіріп өте аламын ба мен? А, жоқ. О. Мынау чё-то оригиналға ұқсамайтын сияқты, иә. Мынау точно оригинал ма? Ну, білмеймін әйтеуір, оригиналға ұқсамайды әйтеуір. О, мынау не? Сандыққа тығылуға болады екен. Ну, пофиг, тығылмай қояйық, так. Өйткені келе жатқан жоқ Гренни мырза. Апа десек те болады, так. Ары қаратай жалғастыра берейік. Мына жақта не бар? Сандықта ештеңе жоқ. Мынау не? А, бұны осымен ашуға болады. Ей, тоқтай тұр, мен қалғанын ашып үлгермедім ғой, неге жоқ болып кеттің сен? А, ана тоқты осылай қиып тастауға болады. Болды, қиылды. Біз енді мына жаққа, а, подвалға барып көрейік біз. А, тоқта, мына жерде подвал жоқ. Бұл картада чё-то талай нені жасамапты, иә. Қарап отырсам, талай нәрсені жасамапты, мысалы, подвал жасамаған, өте көп нәрсені жасамаған, иә. Ну, оригинал емес екен. Келесі жолы тағы да бір Греннидің картасын ойнап көретін боламын. Бұл жолы шын, иә. Ну, просто шай беруге келе жатыр мынау. Шайың керек емес. Так, былай өтіп кетейік. Так, мынаны аша салайық. Кодты енгізейік. Ал мынаны немен ашушы еді? Так, это вроде бұған бір кілт керек. Мен білмеймін, бірақ оның не керек екенін. Так. Біз қай жерге барамыз? Мен айтпақшы, барлығын аралап шықтым вроде. Барлық сандық, барлығы мына жақтағы. Опять мынау келе жатыр, так. Былай өтіп кетейік. Майнкрафтта ойнаған өте оңай екен, иә, ыңғайлы. Барлығын істей аласың. Мен бәрін ашып үлгерген жоқпын, иә, бағана. Или аштым ба? Ну, білмеймін, ашқан сияқтымын. Так, мынау келе жатыр қайтадан. Себастьян болып кетесің мына жаққа, так. Мына жерде не бар? Ештеңе жоқ, так. Біз осылай өтіп кетейік тез. Мыжымай. Так, бізге не істеу керек? Түсінбедім. Түсінбедім. Так, тоқта, мына жерде. А, мына жер бар екен ғой айтпақшы. Жерде кілт болу керек. Ал, кілт жоқ. Ол неге ашылмайды? Ну, білмеймін, так. Ой? Ашылды ма анау? Е, мен кілтім қайда кетіп қалды? Ну, білмеймін, так. Кілтім жоқ болып кетті, мынау келе жатыр опять, так. Біздің подвал қайда вообще? Мына жерде подвал болу керек еді негізі. Болуы керек еді, болу емес. А, міне, түсіндім, түсіндім. А, жоқ, бұны ашпайды екенбіз. Сонда нені ашады? Мына мен. Бізде өзі ашылмаған есік бар мына жақта. Вроде бәрін ашып тастаған сияқтымын. Или ойында ошибка болып отыр, иә, картада ошибка болып отыр. Ендеше картадан ошибка кетті осы жерде. Блять. Ну, блядский Греннимен өлтіріп тастады тағы. Так, тағы не істеуіміз керек, білмейді екенмін, әйтеуір не істейтінімізді мына жерде. Әйтеуір бізді Гренни өлтіріп тастады, иә, екі рет өлтірді ма, қанша рет? Иә, екі рет. Так, мына жерге барып көрейікші, мен бардым иә осы жаққа. Осы жаққа. Иә, бардым. Мен ойлағанмын, қазір ол қызық болады, кәдімгідей заттардың бәрін жинап аламын. Но дым қызық болып көріп жатқан жоқ мына жерде. Ну, вроде бәріне барып тастадық. Неге не жоқ? Не, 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 не басқа жерлер баратын. Тура шынайы ойындағыдай. Мынау келе жатыр қайтадан. Так. Сіздермен бірге болған Багади. Егер видео ұнаса, лайк басып, тіркеліп кетейік. Ну, короче, сау болыңыздар. How should I feel?